Түркістан облысын дамыту қарқынды жүріп жатыр. Өңірді экономикалық әлеметтік дамытуды қолға алған әкім Өмірзақ Шөкеев қаланың келбетінде өзгертіп жатырмыз дейді. Тіпті Түркістанда Еуропа елдеріндегідей стадион бой көтерді. Алайда 7000 орынға арналған стадионның бағасы айғайлап тұр. Нысанның құрылысына 31 миллион доллар жұмсалған. Ал мұндай қаржыға Еуропада 20-25 мың орындық стадиондар салынады. Мысалы, Италиядағы 25 мың көрерменге арналған әйгілі Дачия Арена стадионының құрылысына 23,5 миллион доллар жұмсалған. Журналистер тарапынан Түркістан өңірінде қымбат стадион салудың қандай қажеттілігі туындады деген сұрақ қойылды. Облыс әкімі Шөкеев бұл стадион Самұрық қазына қорының қаражатына салынып, өңірге сыйға тартылғанын айтып ақталды. Енді ол Еуропадағы стадионмен біздің стадионды салыстыруға болмайды. Еуропадағы стадиондар, футбольный стадиондар, олар тек қана жаңағы алаң мен трибунадан тұрады. Бізде бұл стадион көп бейінді стадион. Алаң бар, одан кейін жаңағы жеңіл атлетикамен айналысатын жанында нелер бар, жолдар бар. Трибуналардың астында гимнастика, тяжелая атлетика, ауыр атлетика, йога сияқты көптеген залдар бар. Айта кету керек, киелі Түркістан қаласында футбол клубы атымен жоқ. Енді миллиондаған долларға салынған қымбат стадионның ішін толтыру керек. Шөкеев мырза бұл мәселе шешіледі деп отыр. Бұндай стадион салынғаннан кейін бізде премьер лигадағы команда болу керек. Бізде қазір өзі бірінші лигада үш командамыз бар. Үшеуі де жоғарғы сатысында жүрген. Қыран командасы, Арыс командасы, Мақтарал командасы. Сондықтан бізде қазір бір ой бар, солардың арасынан құрастырып, жаңа премьер лигада ойнайтын бір команда шығарамыз ба деген. Әкімнің айтуынша, Самұрық қазына қоры қалаға сондай-ақ конгресс холл, оқушылар сарайын, Ахмет Яссауи мұражайын, амфитеатрды сыйға тартқан. Жақында Түркістанда халықаралық әуежай ашылғаны мәлім. Осыған орай Түркістаннан тікелей шетелге рейстер ашылады. Елдегі қауіпті індеттің таралуы бәсеңсіген соң Түркияға Меккеге халықаралық рейс жұмысын бастайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.